Қытайдың Ухань қаласынан тараған дерт бүгінде жаһан жұртшылығын алаңдатып отыр. Әлем бойынша қауіпті індеттің 60 дерегі тіркелген. Яғни вирустық инфекция әлем елдеріне таралуда. Сондықтан қауіпсіздік шаралары Қазақстанда да күшейтілуде. Өңірімізде вирустық инфекцияның таралуына жол бермеу және оның алдын алу бойынша арнайы комиссия құрылды. Яғни денсаулық сақтау басқармасы ерте бастан инфекциялық стационарларда науқастарды қабылдауға әзірленіп жатыр. Карантин үшін облыста қосымша 200 төсек орынға резервтік стационарлар әзірленген. Бүгінде қазақстандықтар коронавирустық инфекцияға қатысты 1406 нөміріне хабарласып, қауіпті індеттің алдын алу шаралары мен оның симптомдары жайлы біле алады. Ситуация по Акмолинской области стабильная. Ақмола облысындағы жағдай бүгінде тұрақты. Коронавирус дертінің деректері өңірімізде де жалпы еліміз бойынша да тіркелген жоқ. Десе де Қытайда оқитын студенттеріміз туристермен жұмыс бабымен аспан асты еліне сапарлатады. Азаматтар бар. Сондықтан аурудың алдын алу бойынша шаралар қолға алынып отыр. Облыстағы барлық медициналық ұйымдардың дайындығы қамтамасыз етілді. Қажетті дәрі-дәрмек қоры да әзірленді. Медициналық ұйымдардың дайындығын пысықтау мақсатында арнайы оқу-жаттығу шаралары да жүргізілді. Бүгінде мемлекеттік шекарадан өткізу бекеттерінде, оның ішінде әуе, автокөлік және теміржол көлігі нысандарында санитарлық эпидемиологиялық және көші-қон бақылауы күшейтілді. Азаматтарды тексеру теплі визор арқылы жүргізіледі. Естеріңізге салайық, қауіпті індет ауа тамшылары арқылы тарайды. Десе де сақтықта қорлық жоқ. На сегодня у нас за январь месяц. Бүгінде облыс бойынша Қытай елінен 13 адам келді. Медициналық ұйымдарымыз оларды бақылауға алды. Ауру белгілері бар адамдар тіркелген жоқ. Туристік агенттіктермен байланыс күшейттік. Олар Қытайға сапарлайтындарға арнайы ескерту қағаздарын таратады. Ал бізге сапарға шығатындардың тізімін береді. Бұл аурудың алдын алуға, аталмыш азаматтарды бақылауда ұстауға мүмкіндік береді. Шекарадан кірген шыққанда қатаң тексеріліп, сақтық шаралары күшейтілді. Десе де сақтықта қорлық жоқ демекші, мамандардың айтуынша әр адам жеке тазалығына қарау тиіс. Ал егер бас ауруы, суық тию, кеуде тұсының ауырсынуы, пневмония, қалтырау, дене қызуының көтерілу сияқты белгілер байқалса, 103 нөміріне хабарласу керек. Бибінұр Амырханқызы, Бауыржан Смағұлов, Алмас Сәдуақасов, Көкше, ақпарат.